Мектеп жасындағы балалар үшін жазғы демалыс шақын. Бұл облыстық білім басқармасы үш ай каникулға ерекше дайындалуда. Облыс аумағында 500-ге жуық тынығу орны жұмыс істейді. Демалыс және спорттық алаңдар, аула клубтары, мектеп жанындағы ыстық тамақпен қамтамасыз ететін демалыс орындары, сауықтыру орталықтары мен лагерлер бар. Қаладағы Береке, Әсем, Достық, Восток, Энергетик және Шалқар аудандағы Гүлдер Хромтаудағы Мұғалжар лагерлерінің есігі де жылдағыдай оқушылар үшін айқара ашық. Бұл аула клубтарының жұмысына да баса назар аударылмақ. Ағымдағы жылдың жазғы кезеңінде облыс бойынша 9 қала сыртындағы, олардың 4-еу мемлекеттік және 5-еу меншік иесінде, 383 мектеп жанындағы лагерь тамақтануымен және 22-ші шатырлы лагерь жұмыс жасайтын болады. Осы жазғы мезгілде барлығы 89 мыңнан астам оқушық лагермен, жазғы демалыс лагермен қамтылатын болады. Ол 1-ші, 10-ші класс оқушылары. Лагерлерде облыс бойынша 89 мың бала көңіл көтеріп демалыстарын қызықты өткізбек. 30 мыңға жоқ әлеуметтік аз қамтылған отбасының балалары тегін демалады. Балалар күніге 3 рет тамақтанады. Ас мәзірі санитар-эпидемиологтармен бірге әзірленеді. Сондай-ақ тек маусым айы бойы барлық мектеп жанындағы ойын алаңдары жұмыс істемек. Мұнда күндіз ғана болатын балалар тек мәдени спорттық бағдарламаларға қатысып, музейлерге, Алақай қуыршақ театрына, планетарийге барады. Ішкі істер органдарында есептерінде тұрған оқушылар, мектепшілік есебінде тұрған оқушылар осы лагермен қамтылатын болады. 90% оқушы әртүрлі жұмыспен қамтылады. Бұл еңбек қамтылу, бұл шығармашылық қамтылу және спорттық туристік қамтылу. Маусымның 10-нан басы балалардың алғашқы легі тынығу орындарына жолдамалады. Балдырғандардың қауіпсіздігі үшін тынығу аймағындағы барлық шара қатан қадағаланбақ. Айта кетелік, мектепшілік лагерлердің құны 12 мың теңге болса, қала сыртында демалудың құны 28 мың теңге. Жұлдыз Мерханова, Алексей Оразов, Тәулік.